Сәлем, балалар! Қалдарың қалай? Бүгін сендермен қызық бір ойын ойнайтын боламыз. Қане, мұқият экранға қарайықшы. Қуаныш, өсу тәртібімен саннан санға көше отырып, тасбақаны гүлге жетуіне көмектесе аласың ба? Көмектесе аласың ба? Ал, кәне, бастай ғой. 1, 2, 3, 4, 5, Жарайсың. 6, Өте жақсы. 8, 9, 10. Ой, балалар, Қуанышқа қошемет көрсетейікші, кәне. Жарайсың, Қуаныш. Кему тәртібімен саннан санға көше отырып, тасбақаның өз орнына жетуіне көмектесе аласың ба? Иә. Ал, қане, ендеше бастайық. Көрейік, кәне, балалар. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 1. Жарайсың, Әмір. Жарайсыңдар, балалар, Әмірге кішкене көмектестік, иә? Қошемет көрсетеміз Әмірге. Сендер де, балалар, үйде 1-ден 10-ға дейін өсу ретімен, 10-нан 1-ге дейін кему ретімен санауды үйрене қойыңдар.